Free Fire тарихы және оның құлдырауы мен жоғарылауы. Free Fire бір кездері мобильді телефондарға хит болған ойындардың бірі болған. Және ол қайдан шықты, қалай тез танымал болды, неге ойыншыларын жоғалтып жатыр. Мен соны бүгін нақты және толық айтып беретін боламын. Экранға до конца жабысып қарап отыр. Және де сен әлі күнге дейін Free Fire ойнайтын болсаң, лайктарыңды басып, каналға тіркеліп кетулеріңді сұраймын достар. Free Fire қайдан пайда болды? 2017 жылы Вьетнамдағы Dots Studio дейтін кішкентай ғана бұл слабый мобильді телефондардың бүкіліне жазыла беретін. Free Fire'ды жасаған адамның өзі де пубқа ұқсап жасағанын өзі ақ мойындаған. 2017 жылы Garena компаниясы бұны сразу сатып алып, тарату құқығына ие болған. 30 ноябрь бета версиясы жарыққа шыққан болатын. 4 декабрь нағыз Free Fire жарыққа шыққан болатын. Free Fire'дың басындағы графикасы өте төмен болған, және де картасы да. Free Fire'ды 2017-дегі кемшіліктері, олардың қозғалыстары және графикасы өте төмен болған, және персонаждар да өте аз болды. Ол кезде бүкіл телефондар Free Fire көтеретін болды. Қалай тез танымал болды 2018-2019 жылдары. Латын Америка, Индия, Индонезия, даже Орта Азияға дейін танымал болды. Яғни біздің миллиондаған ойыншы тартылған болатын, және де бұның өте мегабайты өте аз. Ол кездері даже Nokia телефондар да көтере беретін болған. Wake up to reality. YouTube пен TikTok'тың арасында, контент жасаушылардың арасында көптеген жарнамалар өткен. Garena компаниясы көп адам тарту үшін көптеген сыйлықтар, көптеген скиндар және де турнирлар ұйымдастырып отырған, және де шоулар. 2022 жылы PUBG үлкен дауыл дамайға түсіп кеткен болады. PUBG Free Fire'ды сотқа берген болатын. Free Fire Max'ты шығарғаннан кейін көптеген ұқсастықтар болды. Сонда да App Store мен Play Market'тер Free Fire'ды әлі күнге дейін таратып келеді. Бұл сот әлі шешілмеген, және де PUBG оны Free Fire көтерілгенін көре алмай сотқа берген болатын. Ля ты крыса, Free Fire'дың коллаборациясы және де танымал адамдарды қосуы. Free Fire осы уақытқа дейін танымал адамдарды қосқан болады. Және де DJ Alok'ты да қосқан болады. Камилдің өзі де индийский DJ болатын. Және де барлықтарың білетін Кронос, әлемнің ең үздік футболшысы Криштиану Роналдоны танитын шығарсыңдар. Танымал брендтермен және де Макларенмен Free Fire'дың ішін толықтай алған болатын. Сонымен қатар Атака Титанов, Лаучымен, содан кейін ұмытып қалдым уж. Анимешниктер толған болатын, және Netflixпен көптеген коллаборация орнатқан болатын. Venom, Marvel'дың бүкіл нәрсесін қосқан болатын. Неге ойыншылардың бәрі жоғала бастады? Тастаймын мен Free Fire. Бірінші себептер көп үшін пайда үшін жасалған скиндар мен оружиелер, және де ойындардағы читерлер. Жиі өзгерістер болып, ұлттардың көзін аштырған болатын. Яғни бұрынғы скиндар шықты. Төртінші жағдай конкурент болған PUBG Mobile, Apex Mobile және де Free Fire'ға конкурент болғандар. Кейбір елдерде Free Fire ойын ойнауға тыйым салған болатын. 2022 жылының февралында Индия елінде Free Fire'ды жойған болатын. Индиялықтар Қытайдың компанияларымен жұмыс істейді деп бұны қауіпті санады. Десек те 2024 жылы Garena Free Fire'ды Индияның өзінің серверіне қосып қауіпсіздік жасап берген болатын. Соған дейін индиялықтар Free Fire ойнамады дейсіңдер ма? Яғни буфен бар емес пе? Free Fire ойыны 1 миллиард жүктелуі бар ең әлемдегі танымал ойындардың бірі болды. Play Market'те Free Fire ойыны без Claimer деген атақты жеңіп алған. 2020-2021 жылы көп стримнан кейін Free Fire ең танымал YouTube'дағы ойын болған. Қазірде Free Fire'да айына 76 миллион адам ойнайды. Так что Free Fire ойыны ойналмай қалып жатқан жоқ, просто олттар кетіп жатыр. Жаңа ойыншылар да күнде қосылып, жаңадан тартып жатыр. Free Fire ойыны біраз уақыт биікте болды. Қазір кішкентай болсын артқа қалса да, ең бұл мобильді ойын индустриясындағы ең керемет ойындардың бірі десек те болады. Видеоны каналға тіркеліп лайк бас, және де Free Fire тарихын достарыңмен де бөлісіп кет. Келесі видеоларда ең қызықты видеоларды түсіріп сендерді таңғалдыратын боламыз. Сендермен болған Скарлетт, сау болыңыздар, достарыңызбен бөлісіп кетіңіздер. Says that I should sell my soul.